Шардара қаласында 9 көшеге жолдардың жүрі бөлігі мен жаяу жүргінші өткелдерін сызу, жол белгілерін орнату бойынша қарқынды жұмыс жүргізілуде. Аталған бағыттардың жалпы ұзындығы 19,86 шақырымды құрайды. Сондай-ақ көлік жиі жүретін көшелердің бетіне дыбыстық ескертпе белгісі мен 12 көшенің бойында орналасқан мектеп, балабақша, саябақ және басқа да жаяу жүргінші көп өтетін нысандардың тұсына көліктің жылдамдығын тежейтін жол кедергілерін орнатылуда. Одан бөлек алда уақытта әкімдік тарапынан қала ішін көркейту тұрғысынан заманауи инфрақұрылымға сай көптеген жұмыстар атқарылмақ. Шардара қаласында 2020 жылы орталық көшелерде, орталық көше 5 көшеде орта жөндеу жұмыстары жүргізіліп, жол сызықтары сызылып, жол белгілері қойылып, тұрғындарға арнайы өтетін өткелдерге жаңа жол сызықтары сызылды. Яғни 18 километрдің шақырым орта жөндеу орталық көше жүргізілді. Одан бөлек жаңағы 9 көшеде тағы да орта жұмыстар жүргізілді. Бүгін таңда мынау көше жолақтарын сызу аяқталып келеді. Яғни оның үстіне жаңағы мынау жол белгілері де толық аяқталды. Қазір мынау орталық көше, өздеріңіз көріп тұрғандай, орталық көше мынау Ондасын көшесінің бойында тұрмыз. Ондасын көшесі мынау халықтың тұтынуына қолданысына енгізілген. Осы 2020 жылдың жоспары қазір өз кестесімен жүріп келе жатыр, өз кестесімен жүріп жатыр. Мердігерлердің жұмыс сапалығы да әрдайым тексеріліп назарда тұрады. Халықтың жаңағы қазір айтып отырғандары ризашылықтан білдіріп жатыр. Санитарлық тазалықта бізде үш лотқа бөлінген, 2020 жылы атқарылатын жұмыстардың несінде бар. 17 миллион теңге қаржы қаралып, үш лотқа бөлініп, оның жеңімпазы анықталып, бүгінгі таңда осы жұмыстар жүргізілуде. Бізде 43 жаңағы ретсіз қоқыс тасталатын орындар бар, көп қабатты тұрғын үйлердің айналасы бар. Сол ретсіз қоқыс тасталатын орындардан 10 жерге контейнер қойылды, яғни әртүрлі қоқыстарды жинайтын полиэтилен, пластмассаға бөлек, шыны ыдыстарға бөлек, қатты тұрмыстық қалдықтарға бөлек, жаңағы тұрмыстық қалдықтарға бөлек контейнер дайындалған. Ол контейнерлер де қазір халықтардың өзі түсіне бастады, яғни бөлек полиэтиленді бөлек пластмасты бөлек тастайды да, шынаны бөлек тастап, жаңағы тұрмыстық қалдықты бөлек тастайтын сондайға тәртіп келе жатыр. Яғни оның барлығы бірте-бірте келеді, яғни халықтың осындай пайдалануға мемлекеттің қаржы бөлініп, мемлекеттің қаржысын осы халықтың тұтынуына қолданысқа жіберіп жатқан жағдайы бар.